Türkistan qalasında ulagatta ustazlar marapattaldı. Mängilik mertebe iyesi mugalim taqırıbındağı merekelik keşte türlü sala kızmetkerlerinin kuttuktauı joldangan beynerolik köpşilik nazarına sunuldu. Sondayak Türkistan qalasının äkimi Nurbol Turashbeков pen qalalık adam eleweti damıtu bölümünün başçısı Orazkül Koldasova bilim salasında eseli eñbek etip jürgen ustazlardı kuttuktap alğıs hat tapsırdı. Жыл сайын 100-ден астам мемлекетте 1994 жылдан бері қалыптасқан дүниежүзілік мұғалімдер күні аталып өтіледі. Бұл барлық ұстаздардың, оқытушылар мен жалпы білім беру саласы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Ұстаз ұлағатты есім, шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, тәлім-тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беруде мұғалімнің еңбегі зор. Ұстаз болашақ азаматтарды ғана емес, бүкіл болашақ қоғамды қалыптастырады. Түркістанда өткен мерейлі мерекеде мұғалімдердің қоғам мен адамзат алдындағы өлшеусіз еңбектері ескеріліп, марапаттар тапсырылды. Қала әкімі өскелең ұрпақ тәрбиелеудегі өрелі жұмыстары мен мемлекеттің гүлдену жолындағы абыройлы істеріне табыс тіледі. Бүгінгі сіздердің кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Ұстаздық еткен жалпы бас үйретуден балаға деп әр ұстаздың бүгінгі мерекесі ол күнделікті сіздердің атқарған еңбектеріңізді бағалау, сіздерге құрмет көрсету ол біздің азаматтық парызымыз ғой деп ойлаймын. Ұстаз өз уақытын аямайтын, өзгенің уақытын аялайтын, болашақты біздің мынау балаларымызды, жастарымызды тәрбиелеудегі үлкен атқарып жатқан істеріңіз өлшеусіз, орасан зор деуге болады. Әрбір азаматтың, әрбір мемлекет басындағы азаматтардың ата-анадан кейінгі артында үлкен ұлы тұлға ол ұстаздар тұрады. Адамның адамшылығы жақсы ұстаздан деп Абай атамыз айтқандай, сіздердің еткен еңбектеріңіз ары қарай жемісін көрсете берсін. Еліміздің әлеуметтік экономикасын дамуына, оның ішінде қаламыздың осылай гүлденіп көркендеуі, кешегі мемлекет басшысының келіп, қаламызда ерекше мәртебе беруіндегі, оның барлығында сіздердің еңбектеріңіз бар. Еңбектеріңіз еселене берсін. Барлықтарыңызға дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық. Şehirleriniz Allah amandırın bir büyük şımdardı bağındıra versin. Kalamız özür körkündeyi versin, körkündeyi versin. Balalarımızın sanalı, terbiye, safalı bilim berudegi sizlerden şaşamanızdan mereyli merekeli osınday kündörde özlerinizde joğa bilik. Түркістанда 34 мемлекеттік 25 жекеменшік мектеп бар. Жалпы оқушы саны 51 мыңға жуықтайды. Ал жас ұрпақтың санасына тәлім мен тәрбие, үлгі өнеге беруде өлшеусіз еңбегі бар 4526 педагог қызмет атқарады. Бұл күні Түркістан қалалық адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысы Оразкүл Қолдасова білім саласында еселі еңбек етіп жүрген ұстаздарды құттықтап, алғыс хаттар тапсырды. Бүгін сондай бір үлкен мерекенің ең төрінде Алталаштың басы баласы бас қосса төр ұстаздығы дегендей керемет күнде отырсыздар. Сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің бүгінгі таңда егіп жатқан дәндеріңіз ертеңгі күннің жеңістің кепілі екені бәріне мәлім. Сондықтан еңбектеріңізде табысты, дендеріңізде саулық, отбасыларыңызда береке болуына шын жүректен тілектеспін. Әр уақытта еңбектеріңіздің тәтті жемісін көре беріңіздер. Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға, сондықтан ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Білім көшіндегі ұстаздар қауымына құрмет те арта бермек. Осындай мерейлі күнде Ұлы Дала елі орталығында түркістандық жастар да ұстаздар қауымына мерекелік көңіл күй сыйлады. Балажанның бағбан атанған мұғалімдерді төл мерекелерімен құттықтап, құрмет көрсетті. Барша педагогтар қауымын кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтағым келеді. Ұстаз ұлы есім, бұл енді ұлы есімге кімдер лайықты? Бұл қоғамда өзіндік орны бар. Қоғамның ертеңгі белсенді мүшелерін, ертеңгі жанашыр азаматтарды тәрбиелейтін бұл бүгінгі ұстаздар. Әрине, қазіргі таңда мектептің мұғалімі болудың өзі өте бір күрделі жауапкершілікті жүктейді. Себебі бүгінгі таңдағы біздің алдымызда отырған әрбір шәкірт, әрбір бала бір-бір үйдің шынын айту керек, расында да еркесі. Сондықтан да бір ғана мұғалімнің тарапынан болмаса, бір ғана мектептің тарапынан бала тәрбиесіне толық біз қол жеткіздік деп айта алмаймыз. Бұл жерде расында да мектеп пен ата-ананың байланысы, ұстаз бен, яғни сынып жетекшімен ата-ананың арасындағы жылы қарым-қатынас, яғни баланы
психологиялык турдан болсун, баарлык жан-жакты чыгармашылык тулгадан жагынан болсун, бала тарбиясына келгенде бирлескен жумуштун кажет экендиги энди айкындалып жатыр. Бүгүнкү таңда устаздарга жүктөлүп жаткан миндеттин ауыр экендигин түшүнөбүз. Жуурда гана мисалы ата-аналар жыйналысын мектеп базасында уюмдаштырган болатынбыз. Сол жерде биздер бурунгудай бирингай форматтагы тек гана бир баяндамаларды окуп, баяндамаларды айтып, сомен гана шектелүү эмес, бир эрекше форматта уюмдаштырсак деген ой болду. Ондагы максатыбыз мынау ата-аналар балдарынын мектепте немен айналысып аткандыгын көрсө деген ой болду. Ар бир бала мектепте жумуш жасап жаткан үйрмөлөр оларға балалардың қамтылуының көрінісін көрсеттік. Одан кейін балалардың қолынан шығып жатқан түрлі бұйымдар, балаларымыздың мынау жаңағы жаратылыстану бағытындағы пәндерден өздерінің қолымен жасап жатқан практикалық жұмыстарын көрсетуге тырысып жатырмыз. Мектепте жүзеге асқан 100 домбырашы, одан кейін қазақтың 100 әні жобаларының соған балаларының қатысып, соның көрінісін ашық көрсетіп жатырмыз. Мінекей бұның барлығы ата-анаға өзінің баласының мектепте қандай үйірмелерге қатысып, өзінің бос уақытын қалай ұйымдастырып жатқандығын көруіне септігін тигізді. Сол күні мәселен мектепте таңертеңнен бастап ашық есік күні ұйымдастырылды, яғни кез келген ата-ана мұғалімдерінің сабағына енуіне, баласы оқитын сыныптың сабағына енген қаншама ата-аналар болды. Мұғалімдерден сұхбаттасып жатыр, мұғалімдердің сабағының артына қатысып отырып, сабақтың барысын көріп жатыр. Яғни баласына беріп жатқан бүгінгі таңдағы мұғалімге көңілі тола ма? Болмаса қандай ұсынысы бар, осыны біз ата-ананың тарапынан тыңдағымыз келді. Әрине өте көп ұсыныс пікірлер айтқан ата-аналарымыз болды. Анкета тараттық, одан кейін мынау жиналыстың барысында ол жерде де балаңыздың білім беріп жатқан ордасына көңіліңіз тола ма? Балаңыз мектепте өзін жайлы сезіне ала ма? Сіздің балаңыздың үні, болмаса сіздің ата-ананың үні мектепте ескеріле ма? Мінекей осындай сұрақтардың аясында біраз сұрақтар қойдық. Ата-аналар барынша келісемін, келіспеймін, тіпті үзілді-кесілді келіспеймін деген ата-аналар болды. Бұл біздің жұмысымыздың әрі қарай ендігі бағытын қалай біз бағыттауымыз керек. Біз қай бағытта енді жұмыс жасауымыз керек, біздің кемшін тұстарымыздың қай салада бар екендігін анықтап алуымызға тура келді. Себебі оны біз анықтап алмайынша, біз ары қарай жұмысты жүйелей алмаймыз. Сондықтан мінекей бұл келтіріп отырған мысалдардың барлығы мектептегі жалпы ұстаздар қауымының жұмысының күрделі, жауапкершілігі мол екендігін айқындайды. Әрине қоғамның ертеңі, біздің мынау Қазақстанымыздың келешегі, бүгінгі отырған жас ұрпақ, біздің мектептің партасында отырған балалар, сондықтан да бүгінгі балаларға берілген білімнің деңгейі, тәрбиенің сапасы қай деңгейде болса, біздің ертеңгі Қазақстанның ертеңі дәл сондай болмақ. Сондықтан осы бір үлкен жауапкершілікті бірінші кезекте ұстаз бен ата-ана ұғынып түсіну қажет деп ойлаймын. Сондықтан бірлескен жұмыстардың нәтижесінде көп жетістіктерге жетуге болады, бірақ біз бұл үшін біртіндеп қоғамды тәрбиелеуіміз керек, әрбір қоғамның азаматын тәрбиелеуіміз керек деп ойлаймын. Сондықтан құрметті ұстаздар, барша ұстаздар қауымын кәсіби мерекесімен тағы да құттықтаймын. Ең бастысы дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Және әрдайым осы еліміздің ертеңін тәрбиелеу жолында шаршамай, талмай ізденулеріңізге мен шын жүректен тілектестігімді білдірем. Жемісіміз көп болсын дегім келеді. Келешек ұрпаққа тәлім мен білім беру тек ұстазға жүктелген іс емес. Бұл бағытта жалпы қоғам, отбасы, ата-ананың да рөлі маңызды. Ұстаз деген ол сөздің ішіне өте көп мағына бар. Біз ақынды да, әкімді де тәрбиелеген ұстаздар. Сол себептен ұстаздардың мерекесін біріншіден құттықтаймын. Дендері сау болсын, шыққан таулары биік болсын. Тәрбиелеген шәкірттері өздерін марқайтатындай, елге атымыз шығаратындай, жаңа Қазақстанды құратындай сондай шәкірттер тәрбиелесін деп Алладан тілеймін. Біз жас кезімізде деп айтатын болдық қой, енді бұдан 50 жыл бұрын мектеп бітірген кезде ұстаздарымыз сабақтан коридорға кіргенде мынандай біз басымызды көтермей тұрып жол беретін едік, директор дегенге қорқады дедік. Қазір ұстаздардың кішкене мәртебесі шамалы төмен түсіп кетті. Оның үстіне мен бір жағынан ойлаймын, енді ұстаздар көбірек балалармен жұмыс істесе ол да оны да жоюға болатын шығар. Ұстаздардың мәртебесін көтеру үшін балаларда, ата-ана да, ұстаз да бәрі жан жақтан жұмыс істеу керек. Қазір ата-аналар да шамалы балдарына көңіл бөлмей қалды.
мектептен келсе, балалардан, балабақшадан келсе, бұрын сұрайтын еді біздің ата-анамыз. Не үйрендің деп, қазір не жедің деп сұрайды. Апайың ұрған жоқ па, ұрысқан жоқ па деп сұрайды. Соның барлығын біз үйде оттан, отбасынан басталады деп айтады. Құрметті ата-аналар, азанда тұрғанда бәріңіз отырып, менің әкем айтушы еді, бірге отырып, шай ішіп боласын, әумин десең, осы үйге бақ береке дәулет келеді дейтін. Бірін-бірімізді құрметтеуіміз керек, балаларды дұрыс тәрбие беруіміз керек. Балаға сен нағыз істе, мына істе деп айтқанмен, ол балаға дарымайды, балаға ісімен көрсету керек. Үйінде ата-анасы өте керемет болып, балаға тәрбие көрсетсе, соның бәрін бала қайталайды. Осы мен ата-анам осылай жасады ғой, мен солай істеуім керек екен деп, солай ойлайды. Сол себептен біз киелі қасиетті Түркістанда тұрамыз, біздің балдарымыз басқаша болуға қақысы жоқ. Дүниежүзі, мен бір кезде 79 жылдан бастап дүниежүзін аралап қазақтың өнерін көрсеткем, енді қазір бүткіл дүние біздің алдымызға келіп жатыр. Түркістанға келіп жатыр. Біз бақыттымыз Түркістанда жерде туғанымыз үшін, Түркістанның тауында, тасында, жерінде біз сүйуіміз керек, біз қорғауымыз керек бұл түркі дүниесінің ата жұрты. Бұның барлығы бүткіл түркі дүниесі өсерге келіп шоғырланып, сөйтіп жатқанда қонақтар келгенде біздің балдарымыз көшеде бейберекет жүріп, жаман тәрбие көрсетіп жатса, ол біздің бәрімізге сын. Сол себептен асыл ұстаздар, сіздерге береке, табыс, бақыт тілеймін. Үйлеріңізде бала шағаңыз, өздерінің балдарын қойып, елдің балдарын тәрбиелеп жатқанда ол кісілерге де мәртебесін көтерейік. Бәріміз жұмылып, қоғам болып, ел болып, Түркістанымыздың туын көкке желбіретейік. Республика бойынша ұстаздар күні тойланып жатыр. Ұстаздар күні құтты болсын. Ұстаз деген ұлы есім ғой. Мен өзімнің бұрынғы мамандығым ұстаздық. Ұстаз деген жақсы көремін, сыйлаймын. Қадірлі, қасиетті ұғым и мамандық. Қазіргі осы тура қазіргі заманда өте бір қиын мамандық па деп дейдім. Себебі ойлаймын, себебі 30 бала алдыңда отырады. Ол әр бала, әр үйдің бір ерке баласы. Оған білім беру, оған түсіндіру, тәрбиелеу өте қиын. Сондықтан осындай үлкен жолда ұстаздарға үлкен денсаулық тілеймін, амандық тілеймін, қажымасын, қажымайтындай қайрат тілеймін. Алты алаштың баласы бір жерде жиналғанда төрін ұстазға береді дейді. Небір ғұламалар, ғалымдар, президенттер барлық ұстаздың алдынан өткен ғой. Мен бірінші әкені сыйласа, екінші шешені сыйласа, үшінші ұстазды сыйласын деп айтар едім. Қазіргі заманда, осы қазіргі қоғамда бізде мектепті оқыдық қой. Анамыз мектептен келгенде ұстаз туралы жаман пікір айтсаң ренжитін. Біреу ұрды ма, соқты ма деп біз айтпайтын, біз енді бала болдық қой. Қазіргі балалардығы тек қана ұстаз жағынан бір жаман негатив есту ме, ұстаз тисті ме, ұрды ма, соқты ма. Менің бірінші қазір қоғамдағы мәселе соны құрты ма деп ойлаймын. Сондайлардың әсерінен ұстаздың мәртебесі түсіп жатыр. Қазір қашан телевизорды көрсең, ұстаз мәртебесін көтеру дейді. Одақ кезінде ұстаздың мәртебесі өте биік тұратын. Сондықтан әрбір ата-ана өзі 1-2 сағат жұмыстан кейін баласын тәрбиелеп шаршайды. Ал ұстаз ше, алдындағы 25 баланы. Қазір оңтүстік осы өңірде, Түркістан облысында мектеп аз, оқушылар көп. Ең туу көрсеткіші жоғары деңгейлі осы біздің Түркістан облысы ғой. Бір класта 30-35, мен өзім немерелерім отыратын мектепте, 15-ші мектепте 42 оқушыға дейін отырды. Енді солардың еңбегін бағалау керек қой. Ешқашанда, мен айтам, ешқашанда ата-ана баласының көзінше ұстаз жамандамау керек. Ол қандай нашар ұстаз болса да деп өзім ойлаймын. Мерейлі мерекеге орай түркістандық өнерлі өрендер сахна көркін қыздырды. Концерттік бағдарлама ұласқан шарадан кеш қонақтары әсерлі көңіл күймен тарқасты. Жомарт Бегімбет, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.